Ассаламу алейкум, құрметті көрермен, армысыз ардақты ағайын, Семей телеарнасының тікелей эфирінде «Сәлем Семей» ақпаратты сазда бағдарламасы. Өздеріңізбен қайта қауышқанымызға қуаныштымыз, ал біз бағдарламамызда бастайық. Бүгінгі бағдарламаның жүргізушілері әріптесім Диана Төлеу және мен Ерасыл Кенжебек. Доброе утро, дорогие телезрители, мы начинаем нашу утреннюю программу «Сәлем Семей». Біз бағдарламамыздың бірінші сағатын бастаймыз. Бүгінгі тақырыбымыз «Тарих өткеннің куәсі». Бүгін біз осы тақырып аясында сұхбаттасатын боламыз. Олай болса, біздің қонақжай студиямызға жайғасқан мейманымызбен таныс болайық. Қымбатты көрермен, Тоқтархан Кәрімұлы, тарихшы, этнограф. Хош келдіңіз, ата. Көңіл күй қалай? Аман есен сіздеріңіз. Жақсы. Тамаша, енді сұхбатымызды бастайық. Біле білсем, Есенсары Құнанбаев деген аягөзден шыққан ақынның дастан қиссаларына жинақ жасадыңыз, иә? Айтыс тілдердің бірі болған ғой енді. Иә. Енді мен айтып кетейін. Мына жазушы марқұм Ғабиден Құлахметов көз тірісінде сол аягөз өңірінде жазып кітапша шығарғанда сол кісіні айтады да, әйгілі Бөдес батырдың ұрпағы Есенсары Құнанбайұлының мұрасын енді жинақтайық, шығарайық деп көтерген мақалаларды кезінде 90 жылдары басында. Соның енді ол кісі 45-ші жылы мысалы еңбегі ұлы Абайдың 100 жылдығы мен ұлы жеңістің құрметіне үлкен мүшайра айтыс өткізеді де Семей өңірінде осы 45-ші жылы. Сонда ол кісі бас жүлдені иеленген екен. Содан кейін ол 60 жылдың басына дейін өмірін өткенше сол жүлделерді орындарда жүрген адам ғой енді тірі кезінде. Сонда айтады ғой, ана Шұбартаудан шыққан атақты осы Төрекөлдігі атамыз айтады ғой, Семейде менен басқа 9 ақын бәрі де тілінен майтамыз атын Әсеттің қасынері өнег алған, біреуі Есенсары нағыз ақын деп. Содан кейін Жарман Нисас атанған дарынды ақын Нұрғали Тұңғатаров деген ақын атамыз айтқан екен, ал сайрай Есенсары домбырандал қыздырып тіл майданын өрістей сал, сөйлейтін жай кезде де жорғалатып тілінмен майтамызын сорғалатып деп. Енді сол кісі шошақ басты күміс түсті 8 пернелік домбырасымен жүреді екен. Әсет атамыздың жанында кейінде енді ол дарынды адам болған, сол кісінің туындылары енді бізге жеткені бір енді әйгілі інім дастандары Шұбар атты Бүдес батыр, Тобағұл, Мәлік, Сабыржан Ғаббас, Әлия Мәншік. Содан кейін қиссалары бар. Жеке дараның қиссасы және Кәшім сұлу. Тағы көп дүниелер Қытайда болған дейді, енді зерттеу керек ол кісіні. Үлкен ақын болған адам енді. Енді сондай бір қысқаша айтып кеттім Есаған туралы енді. Тамаша, енді өзіңіздің жинақтарыңызға тоқтала кетсек. Мен жинақтарым енді еткенде мен осы Шұбар атты Бүдес батыр деген бақанағыз сол жерді қоныс алғанда кезінде мына ағешкеде қайтыс болғанда кімнің сол ер өткен деп айтады, сол жорықта оны жеке барып соғыса береді екен ол кісі. Ол кісі өнер бар екен ғой батырлардың, жеке барып сол өнердің ерекше қасиеттеріне қарап бөлек деген ат алған екен жанама. Көрдіңіз бе, Бөдестің аты алмайтыны сол бөлек деген атпен кеткен. Ал мен анан Бексұлтан Нұржекеммен ақылдасқанда қазақ батырдан шығарды, ол бөлек сатай деген ол Жәңгір ханның тұсында болған батырлар ұлы жүзден шыққан. А кейінгі мына соғыста Аңырақайды Аңырақ батырды жеңген Бөдес батырлар екен. Соны енді бөлек бөлекмен айта берейін ақындап, иә. Содан ауыл аймағындағы үлкенді кіші қыз келіндері алдынан кесіп өтпей ол кісіні құрметтеген екен, кедес ата дейді екен. Содан ата кедесінің атын шығарым деп мына қапылда кітапта шықты. Бейсенбай Кедесов деген ағамыз болған, ревком болған қапылда. Сол бір баласы екен, кенже деген баласынан қалған. Сол нағашы жұртында Матай Бөрібай батырдың қызы жарқындалған ғой атамыз кейінгі. Сол Матай Бөрібайда кенже Матайда сынып кетті. Кедес ата кедестің ұрпағымыз дейді екен ол кісіні. Енді сонда айтады ғой халық ел аузында, мысалы халықта айтады, атынан айналайын Бөдес батыр ерлігі айта берсін толып жатыр деп кейінгідей мына көнекөз қариялар айтып келді. Мен енді құлағыма түйдім тарих шетіне көріп ретінде. Енді көп мақалалар жаздым қазақ батырларында. Содан ел аузында жыр болып ұрпақтарына жеткен 13 жастан бастап ол кісі бала батыр аты аталған айтады. Содан 1718 жылы Әбілқайыр хан бастаған аягөз шайқасында кіші бажым жауларынан жеңіліс тауып құрып кетуге қауіпі түгенде Шұбар атты Бөдес батыр келгені айындалады да Бөдес батырдың. Сонда айтады ғой, бұл қырғын батты қазақ баласына, оқ тиді Әбілқайыр боз атына,
шубаратты бөдес батыраттан түсіп, мүнгізді қол басшыны өз атына. Ерлерді айтар болсақ түскен көзге, батырдың қайсы сиған қысқа сөзге, қазақты аман алып шықты бөдес, сан соқтыр, бәйі көзді дейді. Содан енді бұл кісі бөдес батыр Әбілқайырмен кетіп бар жатып, бұл кезде түс көру деген болған. Дәрінде батырларда, қандарда, түс жорид. Содан енді Әңбек деген інісіне айтатты, жолда келе жатып. Сол жырдан енді айтып жатқаным ғой. Енді ол кісі енгі жерде зор адам болған, атақтына жігер туысындағы мықты батырлардың бірі болған. Сол ұрпақтар қазір мына орыс медетте аталып кеткенде, Жәнібектің балалары. Мына атақты Кәдір жан тұр шыққан енді ол енді. Сонда айтады ғой, жерде ағанның жайы болмай тұр қарағым, білейін ерге барып бірға барын. Түсімде ұя көрдім, жұмыртқа жоқ. Жоруға тілім бармай қиналамын, білмеймін бұл түсімнің түрі жоман, бойына бақынасын өзім барам, Әбілқайыр малай сары қасында жүр, қарағым осы сапар ерме маған, жарылып мына қолдан біз қашты дер, қалмақтың мысы басып сынсасты дер, сөгілген қабырғасы дос күйініп, табалап дұшпанымыз бізге күлер, сейілсінен алдымен ойдан күмән, ел аман болса жете марттарынан, сардарға арбақты айтып берген серт бар, қалмандар Жәнібек жан, сондарынан дейді. Содан ол кезде барша қазақтың басына қара түн орнап, Әстәуке ханымыз қаза болған кез болды ғой. Қалмақ сол кезде өмір сүрген адам ғой бұл кісі. Сонда айтады ғой әлгі жерде. Енді жалпыса Әстәуке уақыт болып жарақаттан қазасы қабырғаға қатты батқан. Ол заман берекенің қашқан кезде қан сарап жатқан қазақ екі жақтан кәріні қалтылдаған қойша болдап қан көрген өрексөдей болды қалмақ. Шулатып балашаға қызғырқынды, мыңғырған малмен алды бір гол жалап, ел сарнап, ана жылап, ана зарлап, ұшумен емір астық сары қалмақ, айырылып көстерде ұрпағынан атаның шоқтар бағы жер бауырлап. Сол бөдес батыр үш рет үйленген екен. Енді дерегін бек кетіріп кетсең, бірінші алған жарымына Бәсентин Малайсары батырдың қарындасы Нұрлыға үйленген. Қабынбай Қауқарға үйленген. Екеуі баж екен. Сонда аталмайтын тарихта білмеймін енді. Енді тарихшылар ұмытып кеткен екен ол кісіні енді. Ал екінші алған жары мына Уақсары батырдың баянның шөбере ағасы Құралайға үйленеді. Одан Талас Мосы деген мына жорықта жүріп туған ғой. Мосы деген аттарын өзі белгілі. Таласта бойында туған. Соның ұрпақтары мына Шұбартауда Талас Мосымыз дейді, Онбай, Тоғызбай, Теңізбай деп кете береді олар. Соның үшінші алған жары Бөрібай батырдың қызы Жарқынға үйленіп, Кенже Аттылы туған. Олар Бөдес батырдың ағашкеде қызы болғанда қорымын күзетіп, сонда қалып, сол әлі кітапта бар. Ол кітабым үйде қалып қалып, ағаш жұртында қалып өсіп өніп, кедесін ұрпағым деді, ата кедесін атын шығарамыз деп, сол күйі ол кісілер қалып қойыпты. Содан енді мен ары қарай енді дастанға қазір кезек берейін енді. Иә, дастан. Содан Шұбар атты Бөдес батыр дастан енді кезек берейік. Жақсының өлшеу болмас бағасына, бақ көнген бір екелі баласына, алашқа бетпеделі жүрген адам түспейме дос дұшпанның табасына, жазғытыр қарсуымен тасығанмен түспейме ұлы дария сабасына, есермен естігісі бір болама мас болған ішкен шайдың самасына, жүзінен кетігенмен кемімейді болатын дақ түспеген сағасына, Шұбар атты Бөдес деген еретіпті таралған семіз найман баласында, әкесі Батыр Бөдес құдай берілі, көрмеген кемдік көріп, шешерлі, дұшпаның беттеп барған алмай қоймас, баласы сайып қырам болды өнерлі, аузына бір қарықпай қойған емес, дұшпаның қырын қарап жүрген кезі қалмақты бір жылдан еше шауып, баяған қызылғанға қара жерді, ол үшін талаптар қасын ерген, көрмейді ешкім олқы Бөдес ерді, бөлікті батып кеткен ер Бөдесті, қанзадан ешетадан нәсілтекті, қара керей арғызаты қалық құран, теңгерген бірде істеп азбен көп, Бөдес батыр ерлігін дастан етіп, әлінше баяндасын Құнанбайұлы Есенсары дейді. Содан ары қарай енді бұл балқ жырда ары қарай етіп өрбіте берейін енді. Балқаш пен Ертіс өлке қанат жайған, шұрайлы суытыны қоныс алған, мекендеп сайсаланы орын теуіп ұрпағы жыр боларлық ерді озған. Бөдесер осы мында туған екен, жасынан ең сымбатты тұлғалы екен, 13 жастан бала батыр аты шығып, қасқайып жауға қарсы тұрады екен. Қарына бадана көз садақ ілген алмас қылыш жағдайда сауыт деген ел қорғау халқын қорғау жорығында тайсалмай ештеңеден алда жүрген Бөдесте адам екен дөп дөңгелек қыр мұрын екі беті тұрған бөлек мұқалмас алмас қылыш секілденіп бетінен бір қайтпайтын салт атасқа сымбатты сырты сұлу жылы жүзді жалыны жайнап тұрған екі көзі дауысы жолбарыстай ақырғанда түсірген ұрмастан ақ жалдың өзі қақпақтай екі жауырын белдемелі кең келген алқымы да терең сайлы саласы саусағының кере қарысы алысып атысуға тым қолайлы 18 сонда келген Бөдес жасы ерлігін тегіс мүлген айналасы ат жақты маңдайы жалпақ келген қабағы көзін жапқан екі қасы деп еткен
айлас кшмин артекен батермен катар жүргөн өстендес кан майданда бөдөстө бирге болгон батырлар жер бөлгөндө шийди болуп көк майса баканастан кон салган дейт. Содан энди Алатаудан асканы эсе кан дастан неги жоголган. Академик нурлап кетти. Мен мына элдин аузунан жыйнап бесем бай аксакал болду мына тансык жакта. Сонун кийин ана Ахмет Бөрбай баканастан содан жыйнап эткенден окс кол болуп кетти. Бир иштен чыккан жылан дейт бизде бир атамызды урланган экен бирөө алып кетип өзүнүн аталарына чыгарады го. Энди үлкөн атамыз чыгарбай киши аталарын деген бир казакта бир бар го бир. Содан жоголган экен. Энди сонда да мен сол өрбүтүп сол калган дастандарды тирилтип отурмун да окшин. Сонда айтат бөдөстөр Алатаудан барып асты, жол кылып талкандатып кары тасты. Эки күн таяп барып атын күйлөп калмакка үчүнчү күн араласты. Кабарсыз жай жайына жаткан калып, китеси бурсалмастан жаман састы. Бийкасап 300 жан олжалы болуп бет түзөп элге карай жолун ачты. Касип жок бул күнгүдөй шарбачылык, эл чабып мал алмакта ынтызары. Жакшылык жаманчылык эгиз деген чулаган эстиледи элдин зары. Бөдөстөр тагы келди аулына, барады Жәнібек атты бауырына. Біз кеттік елес қалып еді, кетті екен қандай жаудың олжасында. Деді де аралады елім бөдес, жинатып қалқы менен құрды көнес. Жас шығып атқаратыл болғанан соң әскерін қайта жейді, батыр бөдес. Елінен мол жиылды 1000 кісі, басулы барлығының жауғатысы, садақа нияз айтып баталасы, майданға кірмек болды, істерісі. Жөнелді өнчен батыр ағындаған, жаманат ешбіріне тағылмаған, Қытай мен орыс келіп орнықпаған, шәуешек көктің онда салынбаған. Туысқан шимен чөптің қалындығы адасқан атты кісі табылмаған, 10 күндей тынбай жүріп аттанған қол, суына ергейтінін дамылдаған. Шолғыншы біліп келді қалмақ жайын, қазақпен соғысуға ода дайын, бейқасап садақ қылысын айжымен қаруланға деп айтып баяндады бөдесерге. Танатты екі жақта мінді атқа тутығып, екі неше жерден қойды сапқа, соғысын ол кездегі тәртіп екен шығуға дайындалды жекпе-жекке. Кезекпен екі жақтан шығып тұрды, қалмақты қазақ ері жығып тұрды, ұстап байларынан басын кесіп, қолымен қазбай жерге тығып тұрды. Қалмақтың сон дайындап шықты біреу, сықылды ұзындығы көк көтеру, қоспады мұсылманның бір-біріне найзалап лақтырды, барса дереу. 15-ін жүрөметі шәйіт қылып, жотағы үйіп қойды барса дереу, қалмақтың мысы асқан жері. Қазақтың кері кетіп сасқан жері, жүгіртіп шұбаратпен келді бөдес, шығарлық болмаймасқа талап жері, Жанғұл ата марбағы қолдай көрдіп, бала сайып қырам болды өнерлі, Чоңғардың шоншы деген бірер екен, жөнел жақынымға қаза тауып, тіктесі бұрсалмастан табан тіреп, қалмақтар сонда қашты қара басып, қашқан соң ұрып соғып тиіп кетті, қасқырдай қойға шапқан тиіп кетті, қатын би қашқан жауға деген дейін, қалмақтың қан жерге төгіп кетті деп, сол енді оны осы жинақтаған мен жеке дараны қиссасына сөз берейік. Бұл Бөдес батырдың інісі Жәнібек батырдың сүйікті жары сұлу анамыз болған. Ол кісі мына Жалайыр Тәттібай батырдың қызы екен. Бөдес сол атақты шұбарын баптап күтетін көзіне түспейді екен қайнағасына. Сондай болған екен, ақылды жан сондай болған, заты көркіне сай ақылды жан болған. Сонда айтады ғой жырдары, сұлудың барған жері жаңғыл еді, жаңғылды семіз найман даңғыл еді. Сұлуды көрген адам басын шайқап, япырай жүзін еткен, нұрлы дескен, ананың емшек сүтін адал емген, сұлуды ел сыйлапты көрген жерден, әкесі Бөдес Жәнібек құдай берді, риза боп келініне бата берген деп. Бөдес батырдың ерліктің қасүргісін көрсетіп, келін жалғыз барып, құтқарып алып кете алмай, қапылыста жау қолына түсіп, азап шегеді, шыдап бағады. Сол енді Бөдестің сонда жатып еткен зар екен әлгі екі дерді. Бөдестің жатты сонда қаны кеуіп, дұшпандары өлтірмек болды, әбден қинап. Малайсары Тәттібайсары Бөрібайға бір хабар жеткізердей барма ерік деп өзін туыстарына ететті. Сонда қалмақтың қаны қонтажы дейді ол кезде. Енді бір көп қандар болған ғой, қонтажы деп бір этноним қалыптасқан бәрі сол кезде. Енді қонтажы хан дейді, енді аттарын атамай қалдан серен болған тарихта көп қой хандар. Енді қонтажы дейді соның бәрі енді көбінде. Қонтажы Бөдестің сұлу келінін босанғансын ішіндегі күшігін өлтіріп өзіме әйел аламын дейді де, керемет сұлу болған екен ана сұлу анамыз. Содан ол далада жүріп еркіндікте жүргенде бола сапы тауып болады келіні. Содан ана биік сөреде жатқан қайнағасын көріп енді құтқармаққа тіл қатады да, сонда дастанда айтады да, қалмақтың құдайы жоқты нығатты, сұлуды ұры көздері аңдып бақты, жүргенде жылай жылай тезек теріп даладан тауып алды болат сапы, женіне тығып алып сол сапыны жарар деп қажетіме бір күнде, қорықты обалынан нәрістенін өлтірмек болып өзін түрілгенде,
сұлудың даусын естіп қалды батыр, шандыған арқан тәнің қинап жатыр, қақталып күн көзіне тыр жаланаш, қайран ере қақ күнде болған пақыр. Ағыдай жанымды алмай қандырыста, түсірдің жау қолына қапылыста, жалғызын әрқашында жол ауырда, батырдың болады екен бағысқа. Алдында ата жаудың болып мазақ, құсадан ерген алды өле жаздап, өртінген яшын отқа түскен, ұлдарын аз емес қой қайран қазақ. Кідірсе көптің көзі қалар шалып, ойына күдір кірер, түр деп неғып, мұңғыздың біреу ару деген рас лақтырды сонда сұлу. Қанжарды алып, Құдайдың сүйген құлын қолдауыма, қанжарды сабы дейді бармағына, оң қолдың білезігін сыймылдатып. Кейінді бөдес бабам аруағына. Сон түн ішінде қалмақ тұтқынын босып шыққан ол екі келін екеуі. Содан бетте белгіре бет түзейді, Еміл өзен бойына келгенде міне. Толғағы басылады келін. Сонда бөдес батырдың атой салып, жауға қарсан жырда былай дейді. Құлаштап тартты батыр, сарсадақты. Жебеден қылт еткен жан, жамсап жатты. Өлімнен ұят күшті деді мекен, келіні үн шығармай шыдап бақты. Ақыры шыдатпады қатты толғақ. Жылдызды сұлу аулақ жертіндап, шұрқырап шаранасы түскен кезде, естіді қоғындаған қалма қараға, сары қалмақ. Шама жақ манайына бұрылуға, өтті ғой небір асыл бұрынғыда, кіндігін тіспен ғиып нәрестенін, жамбаста бәрен жетті ағын суға. Ебесін санават дейінді бөдес, қаумалап сары қалмақ қой ермес. Жігіттің бағыланы болар әркім, әйелге сұлу болу, она емес. Емілдің жамжалына шағылауы, емес сонда тұр бұл баланы, көйлегін шешіп алып, шіркін ана, жерге қоқып, сәбиіне сон арады. Орнынан тұрды сонын қаттықтеп бойын, қадалған арсыз көзге бұрмай мойын, емілдің суын бойлап кешіп өтті, ұзын шаш, жауып тәнін абыройын, ебесін жатқан кезде оған кезеп, қалмақты дұрыстайшы, қалды тежеп, еркектің ерлігіне түсінгенге, қазақтың шын асылы қызында деп, сол келінің арқасында ергегі бөдес батырын жылап тұр, айтқан екен, пәтиқа секен. Перістесі бір қорқап, аруақ жебеп, құтқарды анасы мен мен демеп, деп сонда бөдес атам жылап тұрып, баланың қойған екен атын медет. Елге арнап айтты бөдес өсиетті, затырғашы демесін асыл текті, сұлуыңның жолын кесіп өтсе біреу, ондайды аруақ атсын қасиетті. Шабысты алма кезек қазақ қалмақ, заманда жатқан мынау бастамалып, қадірін ата-ананың бірдей білсін, баламның баласына осы аманат деп кеткен екенде, соны дүниеден өткенде сұлудың зары екенде енді, қайнағасын енді үлкен батыр адам сыйлайды екен. Кетті менің қорғаным, қарашы дүние жалғанын, ел етем деп қазақты, ет алмай кеткен арман. Келбетіне қарасам Алатаудың беліндей, екпініне қарасам ебінің соққан желіндей, айдаһардай айбатын, арыстандай қайратын, ақырғанда аюдай дұшпанын көбін жайраттын, топал мінген шұбарым, мойнына таққан тұмарым, сағынып бүкім зарласам, сұлуымның даусы дер ме екен деп. Содан ақ ешкі болдым екенін, білмедің қалай өтерін, нәсіп болып иманын жатқайшын жұмақ төрінде. Бөдесті болған екен елдінері қалмақтың қиратты талай берін, кедес атам ақ ешкі де жерленді, марқұмға дұға оқу білгендерін. Сұрасан аталарым Жәрібек бөдес, туыстап тұлпар мініп құрған күні, баласы баяғын топ бастаған ұрпағы тезек. Кәрім тоқтарқанда осал емес деп аяқтайын. Тамаша. Тоқтарқан мырза өте немесе шынымен де тамаша әсер алып отырмыз. Енді біздің көрермендер де сондай сезімде отыр деген үміттеміз. Жинақтарыңызды алып келіпсіз. Өте тамаша туындыңызды тамашаладық. Шыны керек. Сізге алғыс айтамыз, студиямызға келіп қонақ болған үшін. Енді алда уақыт болса насихаттап, біздің ақындарымыз жүре берсін деген үміттеміз. Студияға жайғасқан меймандарымызбен таныс болайық, қымбатты көрермен. Қазақстан Республикасы ұлттық ұланы шығыс өңірлік қолбасшылығына қарасты 55-11 әскери бөлімінің штаб бастығының аға көмекшісі, кадрлар және саптық жөніндегі капитан Айбек Исаев. Қош келдіңіз. Және 55-11 әскери бөлімінің штаб бастығының аға көмекшісі Ернат Жарасбаев. Қош келдіңіздер. Таңды қалай бастадыңыздар? Көңіл күй қалай? Жақсы, күшті. Тамаша, енді сұхбатымызды бастайық. Құрметті меймандар, өздеріңізге деген бірінші сауал. Жалпы тақауда запастағы офицерлерді әскери қызметке шақыру туралы үкімет қаулысы жарияланды. Енді осы оның негізгі мақсатына келетін болса, қалай ойлайсыздар? Мақсаты неде? Ал енді рахмет. Өте орынды сұрақтардың бірі деп ойлаймын. Бұл жобаның негізгі мақсаты 2020 жылдың Қазақстан Республикасының қарулы күштерін, ұлттық қауіпсіздік комитетінің шекара қызметінің және де төтенше жағдайлар министрлігі ұлттық ұлан запастағы офицерлерді жасақтау үшін азаматтарды әскери қызметке шақыру болып табылады. Қорғаныс министрлігі ағымындағы жылы запастағы 345 офицерді шақырмақ. Осы жылы бұл 2022 жылғы есептен екі есепке жуық көбірек. Олар келесі әскери құрамдарға тартылады. Қарулы күштердің 260 адам,
шекара қызметіне 60 адам, төтенше жағдай министрлігіне 16 адам, и ұлттық ұлан әскеріне 9 адам. Заң бойынша әскерге 29 жасқа дейінгі әскери қызметшілер шақырылады, және де олардың денсаулықтары әскери қызметке жарамды болуы тиіс. Еске сала кетейік, 2022 жылы 190 офицер шақырылған болатын. Олардың 150 офицері Қазақстан Республикасының қарулы күштері қатарына шақырылды, және де 40 адам шекара қызметіне тартылды. Ну, вообще, день образования Национальной гвардии от 10 января, да, этой даты, да, 31-летие в этом году. А вообще вопрос такой, насчет статистики армии, если расскажете, планируется на этот год какое количество, да? И это количество больше или меньше вот по сравнению с прошлым годом? Я хотел спросить, ушло вот 7 аса бозбала, а скорее шахрулым, куне ушло это спросить. Уйдка неком он джермайкан шажала. 34 мыңдай бозбала әскерге шақырылды. Осы жылы 37 мың бозбала әскерге шақыруға жоспар бар. Енді 37 мың деген саны көбірек болғанмен, айырмашылығы 3 мың сарбаз Қазақстанға көп емес. Түсінікті. Келесі сауал, өздеріңізге жалпы әскерге қысқа мерзімдік борышын өтеуге келгендердің еліміздегі жоғары оқу орнына ОБТ тапсырмай ақ түсуге болады деген жеңілдік туралы айтылып жатыр. Сол туралы айтып берсеңіздер. Саламатсыздар ма, құрметті тыңдармандар, көрермендер. Ең бірінші сіздерді келіп жатқан жаңа жылдарыңызбен құттықтаймын. Жаңа жылда жаңа бақыт, жаңа табыс тілеймін. Енді мына сұрағыңызға көшетін болсақ, былтырғы жылы осы заңда қарастырылған біздің жаңағы оқушыларымыздың түлектер жаңағы әскерге келіп, қысқа мерзімді әскерден өтіп, ары қарай жоғары оқу бөлімдеріне түсуге жол ашылады деген. Ол растаймыз. Егер де қысқа мерзімді жаңағы өз міндеттерін атқарып, жаңағы борышын өтегеннен соң ары қарай сол сарбаз жоғарғы оқу бөлімдеріне түсуге жолдама алады. Өзінің ынтасы болса әрине. Такой вопрос, вот как на сегодняшний день идет такая работа, можно сказать, как пропаганда, да, если правильно так сказать, патриотический дух поднятия для того, чтобы молодежь все-таки шла в армию. Как эта работа идет в этой сфере? Ну, что в этой сфере делать, да? Все мероприятия с нашей стороны, со стороны вот, отделения воспитателей, вот, все работы проводятся на сегодняшний день. Но все вот, рядом вот, у нас есть мужской лицей «Жас-Улан», их вот, чаще тоже в нашу часть приезжает, Министерство обороны, их часть все посещает, допустим. Ну, как практические занятия все видят, они как, что, как делается, как служится вообще в армии. Какие условия созданы на сегодняшний день? Вот эти все мероприятия проводятся. Потому что енді мынандай мәселе бар, жалпы студенттілік жоғары білімін алып болды, енді сол мамандық бойынша қызмет еткісі келіп жүр, дегенмен оны әскерге алып кетті. Осы тұрғыда әскерде белгілі бір білім беріле ме сол мамандық бойынша? Осы тұрғыда бұл сұраққа енді мен өзімді мысал ретінде келтірсем, мен де мысалы оқу бітірдім, жаңа Семей қаласының педагогика институтын бітіріп, сразу өзім 2010 жылы әскерге шақырылдым. Өз ынтаммен барып, сол жақта әскери борышымды өтеп бір жыл. Бүгінгі таңда міне осы әскери борышымды осы әрі қарай өте жүрмін. Оқу мысалы жоғары біліммен бітірдім. Оқуын бітіргеннен кейін қалып, бүгінгі таңда міне осы лауазымда капитан әскери шенімен жұмысымды міндетін атқарып жүрмін. Яғни ешқандай кедергі жоқ? Ешқандай кедергі жоқ. Негізгі білімім мұғалім мысалы. Тамаша. Енді жалпы ұлттық ұлан сапына бір жылды қысқа мерзімге келген сарбаздар қандай жауынгерлік міндеттерді атқарады? Осы жайлы айтып берсеңіздер. Ол енді ұлттық ұланға келген сарбаздар жүктелетін міндеттердің бірі маңызды мемлекеттік объектілерді және арнайы жүктерді күзетеді. Ішкі істер органдарымен бірлесіп қоғамдық тәртіпті қорғайды. Жаппай тәртіпсіздіктердің жолын кеседі. Және де қылмыстық атқару жүйесін орташа қауіпсіз, қауіпсіздігі барынша жоғары, төтенше қауіпсіз, қауіпсіздігі аралас мекемелерді күзетеді. Бірақ айта кетейін, әйелдер мен кәмелетке толмаған жасөспірімдердің қылмыстық атқару жүйелерін мекемесінің ұлттық ұлан күзетпейді. Сотталғандарды және күзетпен ұсталатын адамдарды айдауылымен алып жүреді. Және де соғыс уақытында Қазақстан Республикасының аумақтық қорғаныс жүйесінде жекелеген міндеттерді орындайды.
Түсінікті. Және тағы да бір мынадай мәселе бар, жалпы әскерге барудан қашқан азаматтарға қандай жаза қолданады? Ал енді әскери қызметтен жалтыраған үшін Қылмыстық кодекстің 387-ші бабына сай 1000 айлық есептік көрсеткіш айыппұл төлейді, немесе түзеу жұмыстарына жегілтіледі, не бір жылға дейін түрмеге қамалады. Әскерге бармау үшін денсаулығына қасақан зиян келтірген азаматтарға өтірік ауырып қалса, жалған құжат жасатса, жазасы арта өседі. 3 айлық есептік көрсеткіш, 3000 айлық есептік көрсеткіш айыппұл төлейді, түзеу жұмыстарына жегілтіледі, 800 сағатқа дейін қоғамдық жұмыс істейді, немесе 3 жылға дейін бас бостандығынан айырылады. Түсінікті. Ал қысқа мерзімді қызметін аяқтауға жақын қалған сарбаздар ұлттық ұлан сапында қалғысы келсе? Иә, бүгінгі таңда біздің сарбаздарға барлық мүмкіндіктер жасалған. Барлық мүмкіндіктер жасалған, әрі қарай өзінің келісімшарт бойынша қызметін атқарып, ол жерде өз-өзін жақсы көрсетсе, жаңағы жоғарғы білімі бітірген растайтын қағаз дипломы болса, офицерлік лауазымдарға қалуға болатын сондай үлкен мүмкіндіктер бар. Егер де әскерге шақырылған сарбаздың арнайы орта білімі және жоғары оқу орнын бітірген дипломы жаңағы болса, ары қарай келісім шартқа қалуға болады. 6 айдан кейін, немесе 11-ші сынып бітіріп, ешқандай оқу оқымаса, 11-ші сыныптан кейін, 1 жылдан кейін қалуға мүмкіндігі бар келісім шарт бойынша. Бүгінгі таңда жалақылары жаңадан орналасқан келісім шарт бойынша қызметкер жалақысы 150 мыңнан басталады. И пәтерді жалдамалы шешіп және тұруға арналған ақшалар тоже төленіп бүгінгі таңда. Бүкіл жағдай жасалған, сондықтан да көріп отырған көрермендердің бауыр балалары болса, жұмысқа шақырамыз. Тамаша. Енді ата-аналардың тарапынан бір сұрақ бар, жиі кездесетін әскерде әлімжеттік әлде бар ма деген сұрақ, осыған айта аласыз? Әскерде бүгінгі таңда ондай жоқ, оны растаймыз, жоқ деп толығымен айта аламыз. Өйткені бүгінгі таңда қазір өздеріңіз білесіздер, және социальный сеть дейміз ғой, бәрі қатты дамыған, камералар бәрі орналасқан, түгел қазірмаларды үшін жағдайлары бәрі жақсы жасалған. Ол сұраққа ешқандай уайымдайтын немесе жоқ деп ойлаймын толығымен. Замечательно. Вот по вашему мнению, какая должна быть новая армия в стране? Какое будущее у армии с нашей молодежью? Жаңа Қазақстанның әскері қандай болу керек? Енді жаңа Қазақстанның әскері жаңағыдай ата-аналар тарапынан сұрақтар туындамау керек деп ойлаймыз. Біріншіден ондай ойлар келмеу керек ата-аналардың басына. Кәмелетке жасқа толған ұлдары болып, жетіп жатқан балалары болса, оқу бітіріп жеткен балалар болса, әскерге жіберу керек. Сонда ғана біз өзіміздің жаңа Қазақстанның туын армия қарай көтереміз деген ойым. Тамаша, енді біраз ақпарат беріп өттіңіздер, біздің телекөрермендерге барлығы түсінікті деп ойлаймыз. Енді соңғы өздеріңізге сауалымыз, әскерге келуді әлі қалдырып жүрген, кейінге қалдырып жүрген жастарға не айтасыздар, кеңестеріңіз өздеріңіз? Ал енді Бауыржан Момышұлының бір керемет сөзі бар. Әскерге қызмет дегеніміз дені сау әрбір азаматтың асыл парызы, ардақты борышы. Кімде кім әскери қызметтен жалтарса, ол патриот емес деген екен. Сол себепті жастарға айтарым, әскерсіз мемлекет болмайды. Кіндік қанымыз тамған жерді, әке-шешелерімізді, туған-туыстарымызды, бала-шағамызды біз өзіміз қорғамасақ, бізге ешкім шеттен келіп қорғап бермейді. Сол себепті әскери келулердің борышын атқаруларын сұраймыз. Прекрасно. Осы күнге біздің ата-бабаларымыз жеткізді. Сол ата-бабаларымыздың ұрпағы болғандықтан біз әрмен қарай өзіміздің әскерімізді ары қарай жетілдіріп, өзіміздің мемлекетіміздің алдында борышымызды өтеп, әрбір Қазақстанның азаматын ол міндеті деп ойлаймыз. Сондықтан да әскерден бас тартқан қазақ баласы ол қазақ емес деп ойлайтынбыз. Огромное вам спасибо. Айбек Мырза, Ернат Мырза, алғыс айтамыз. Біздің студиямызға келіп, біздің көрермендерді ақпараттандырғаныңыз үшін енді алдағы уақыт өздеріңізге қана сәттілік тілейміз. Біз бағдарламамыздың екінші сағатын бастаймыз. Тақырыбымыз тәрбие тал бесіктен. Осы тақырып аясында бүгін сұхбаттасатын боламыз. Бүгін бізде студияда қонақта Әсемгүл Захарьянова, жеке кәсіпкер, мектепке дейін білім беру және тәрбиелеу маманы. Қош келдіңіз. Доброе утро. Көңіл күй қалай? Керемет.
Тамаша, енді сұхбатымызды бастайық. Енді өзіңіз айналысатын іс жайлы толығырақ айтып өтсеңіз. Қайырлы күн, бүгінгі күндеріңіз сәтті өтсін. Менің жеке өзімнің кәсібім, қазіргі айналысып жүрген хоббиім деуге де болады. Бұл балаларды дамытатын ойыншықтар. Яғни оның ішінде мен аса назарға алғаным, бұл ағаштан жасалған ойыншықтар. Не себепті десеңіздер, себебі ағаштан жасалған ойыншықтар ең біріншіден экологиялық таза өнім болып табылады. Басқа ойыншықтар сияқты оның бояуы ағып, жағылып қалмайды. Химиясыз және де егер бала аузына салатын болса, ол уланып қалмайды. Екіншіден бұның ұзақ мерзімділігі. Бұл дегеніміз не? Ағаштың өзінің тығыздығы бойынша жоғары болғандықтан тығыздығы. Бұны бала жай күймен сындыра алмайды. Бір жағынан бұл отбасылық қаражатқа үнемдеуге де көмектеседі. Үшіншісі бұл ойыншықтардың күтімі. Аса бір үлкен күтімді қажет етпейді. Тек қана дымқыл дәкеме немесе орамаумен сүртіп алсақ, сол жеткілікті болып табылады. Және тағы бір ең керемет өзіме ұнайтын тұсы, бұл табиғи өнім болып табылады. Біз табиғатпен етене байланысып жатқандықтан, баланы табиғатпен таныстыру, табиғатты қорғау осы ойыншықтардан басталады деп өзім санаймын. Ну, не просто так же вы выбрали именно вот это направление, да, игрушки. Еліктен таңдадыңыз. Себебі бір тұсынан менің өзім мамандығым мектепке дейінгі білім беру болғандықтан өзіме жақын бұл кәсіп. Екіншіден бұл жердегі мақсатым баланы тек бұл тауарларды сату ғана емес, баланың келешегін ойлау. Біздің Қазақстанымызға дені сау, зиялы, санасы ояу балаларды тәрбиелеп шығу. Что у нас представлено? С чем вы пришли? Какие игрушки? Бұл жерде көбінесе ең алғашқы балаға ұсыналатын ойыншықтар болып табылады. Ең бірінші, балада туғанына бір ай, екі ай, үш айына дейін балада көз деңгейінде тұратын, салбырап тұратын, яғни әлініп тұратын ойыншықтарды ұсынғанымыз жөн болады. Олар дауыс шығаруы мүмкін, немесе қозғалуы мүмкін, осында сипатта болады. Солардың бірі мынандай сылдырмақтыда ұсынуымызға болады. Дауыс өте жағымды. Одан кейін погремушка. Иә. Сылдырмақ болады. Келесі 5-6-7 айларда балада ұстау рефлексі дамый бастайды. Сол кезде біз балаға мынандай пирамидаларды ұсынуымызға болады. Бірақ бұл пирамиданы ата-ананың көмегімен, яғни үлкендердің көмегімен ойналуы қажет. Неке? Осындай түрлері бар. Осыдан кейін бізде бір жасқа шамасына келген кезде біз мынандай вкладыш деп аталады, осындай ойыншықтарды ұсынуымызға болады. Бұл жерде қиын тапсырмалардың қиындығына байланысты өзгеріп отырады. Яғни бөлінбейтін ойыншықтар бірінші, одан кейін тек қана екіге бөлінетін ойыншықтар, кейін мына жерде міне үшке бөлінетін ойыншықтар. Яғни қиындатыла береді. Бұдан бөлек бізге бір жарым жастан кейін мынандай екіге бөлінетін қана пазлдар беруге ұсынуға болады. Бұл пазлдар ағаштан жасалған, екі бөлікке ғана бөлінеді. Неке осындай. Осыны бала құрап үйретуге болады. Және де әрбір ойыншықтарды ұсынған кезде балаға бірден барлық ойыншықты ұсынуға болмайды. Мысалы, мына тақтаға көп функционалды тақтаны алатын болса, бұл жерде тек қана ең бірінші балаға қызық болу үшін мынандай балықтарды ғана ұсынуымызға болады. Қалған жерлерін бәрін алып тастау керек болады. Тек балықты ғана үйретуге болады міне. Мысалы, осылай балық аулау деген сияқты. Одан кейін бұны игеріп алғаннан кейін бұл ойыншықты сандарды немесе жемістер, көкөністер сол түрлерін ұсынуымызға болады. Все по отдельности. Иә, барлығы бөлек-бөлек ұсынуы қажет. Тамаша, өзіңізге мынандай сауал. Жалпы мектепке дейінгі балаларды дамыту қаншалықты маңызды деп ойлайсыз? Болашақта бұл қандай әсерін тигізуі мүмкін?
тәрбие талбесіктен деп жатамыз ғой. Баланы туғаннан бастап, бізге болашақ ұрпағымыз саналы, дені сау болып өсу үшін туғаннан бастауымыз қажет. Бұл жерде тағы бір атап өтетін ұсақ моторикасын дамыту қажет. Ұсақ моторика дегеніміз бұл саусақ бұлшық еттерінің қозғалысы болып табылады. Және осы бұлшық еттерге стимул жасау арқылы, мысалы, тактильді доптар болады, солармен массаж жасау арқылы, біз келешекте баланың сөйлеуіне, сурет салуына, жазуына, жазуды әдемі ғып жазуына, мысалы, соған ықпалымызды тигізе аламыз. Да, я думаю, что с помощью вот игрушек можно придумать какие-то игры, да, с ребенком, разговаривать с ним, что вот самое. Да, надо ботинки, не месем, надо чимилер, да, джибаркала, осай, иритиалам, смысл. Осларның барлығы балаға үлкен әсерін тигізеді келешегіне, дамуына. Замечательно очень, да. Тема очень интересная, очень актуальная на сегодняшний день, развитие ребенка, потому что начинается именно с вот возраста детсадовского. Именно с этого возраста, если мы начнем развивать ребенка, уже далее постепенно, поэтапно и начнется его правильное развитие и подготовка к школе. Какие еще представлены игрушки? Очень интересно. Келесі, мысалы, бізде нейро ойыншық бар мынандай. Очень интересно. Бұл жерде берілетін құралдары бар. Бұл бізде мынандай таяқша, екі таяқша болады. Және қолға келетін осындай қабы болады. Ең бірінші, біз балаға таяқша немесе қолға тағатыны арқылы бірақ жағын үйретеміз. Яғни таяқшамен көрсетсек, ішінде шарлар болады. Осыны астыға қарай жүргізу керек. Енді осыны жасап болғаннан кейін, біз мидың екі жақ шарында іске қосу үшін екі таяқшамен жұмыс жасауды үйретеміз. Яғни, екі қолға аламыз, бір сәтте шарларды екінші бөлікке ауыстыруымыз қажет. Ең керемет ойыншық осы жерде мінеке осындай. Нейро ойыншық деп аталады. Замечательно. То есть не только с одной стороны и с одной рукой, да, вот правой, но и тренируем и левую руку, и одновременно две руки. Замечательно очень. Дорогие телезрители, я думаю, вам очень интересно будет наш второй час и тему, которую мы обсуждаем. Ялдан қазір бір үзіліс жасап алсақ, біздің кішкен тәріптестеріміз дайындаған ақпаратпен бөлісек, біздің телекөрермендермен эфирде Білгенге Маржан Айдары. Бүгінгі білгенге Маржан Айдары мұз туралы болады. Мұз қалай пайда болады? Ол өте оңай. Су температурасы 0-ден төмен түсе, су қатып мұзға айналады. Бұл жағдайда суда кристалдану процесі болады. Қату әр қашан судың жоғарғы қабатынан басталады. Онда алдымен микроскопиялық мұз үйінділер пайда болады. Содан кейін су бетінде қабат пайда болады. Мұздың беріктігі оның түріне байланысты. Мөлдір мұз 1,5 есе майланған болады. Ал мұздың 5 сантиметр қабаты адамның салмағын көтере алады. Ал 10 сантиметрі жеңіл көлікті көтеруге қабілетті. Бірақ оның қалыңдығы 12-15 сантиметрге жеткенше мұзға шығу қажет емес. Біздің планетамызда қазір 30 миллион шаршы шақырым мұз бар. Негізгі саны полярлық қалпақшаларда шоғырланған. Кейбір жерлерде мұз қабатының қалыңдығы 4 шақырымға жетеді. Мұздың ең маңызды қасиеті нөлдік температурада суға айналады. Мұздың құрамы тазалықтың жоғарғы дәрежесімен ерекшеленеді. Себебі кристалды торда бөгде молекуларға орын жоқ. Су кейбір басқа заттар сияқты қатқан күйге өткенде өз көлемін азайтпайды. Керісінше ұлғайтады. Мысалы, 9 литр су қатып қалған кезде 10 литр қатты мұз шығады. Астрономдардың зерттеулері бойынша мұз жерден басқа да планеталардан табылып отыр. Мұздатылған су аз мөлшерде Марста және бірнеше ұсақ планеталарда, сондай-ақ Юпитер мен Сатурнда кездеседі. Бүгінгі ақпаратымыз осындай болды. Эфирде келесі кездескенше сау болыңыздар.
замечательная наша традиционная рубрика «Бегинге Маржан». Огромное спасибо нашим маленьким коллегам, которые подготавливают такие интересные новости для нас. Мы продолжаем нашу тему, и хотелось бы остановиться на онлайн-магазине вашем. То есть данная продукция, которую вот мы сейчас видим, вы продаете, и вы работаете не только как предприниматель, но и как консультант, что немаловажно. Вот расскажите об этом поподробнее. Я дұрсайтас, менде онлайн дүкенім бар. Ол дүкенде, жаңағы бағдарламаның басында айтып өткенде, тек қана кәсіп ретінде емес, Қазақстанымыздың бүлдіршіндерінің дені сау, саналы болып шығу үшін жұмыс жасаймыз. Ол жерде бірден сізге товарды ұсына салмаймыз, мұнан алыңыз, мұнан алыңыз деп. Барлығына кеңес береміз, баланың жасын сұраймыз, сол жасқа арналған ойыншықтарды ұсынамыз. Немесе осы ойыншықтар сізде бар болса, онда мен сізге сәл күрделілігін беремін деген сияқты, яғни кеңес береміз. Және де бұл онлайн дүкенде бізде Семей қаласы бойынша ең бірінші қазақ тілде контент беретін онлайн дүкен біз. Бұл жерде және де дүкеннің на Инстаграм желісінде барлық ойыншықпен қалай ойнау керек, және де қандай жастарда қандай ерекшеліктері болады. Мысалы, жаңағы айтып өткен моториканы қалай дамытамыз, сенсориканы қалай дамытамыз, қай жаста қандай ойыншықтарды ойнаған дұрыс, немесе дұрыс емес, яғни барлығына кеңес береміз. Алдында жағдайлар болды ма? Ата-аналар сіздің берген кеңесіңізге құлақ аспай, жоқ мен осыны аламын деп алып кеткен кезде, әлде арқашында құлақ аса ма? Көбінесе ата-аналар балаларына қиынырақ ойыншықты таңдап қояды. Ол кезде мен сұрап алам, қай нешеде балаңыз, мынандай ойыншық болды ма сізде деген сияқты. Сол кезде жоқ деп жатады көп ата-аналар. Мысалы, менде бір жағдай болды, мына жерде үшке бөлінетін ойыншықты сұрайды, баласы бір жаста екен. Бірақ та бұл ойыншық мүлдем сай келмейді балаға. Себебі баланың өзіне сай ойыншық болмаса, қызығушылығы болмайды. Ал бұл жерде ары қарай ата-аналардың наразылығы туатын болады. Сол себепті мен ол кісі айттым, сіз бұл түріне емес, тек бөлінбейтін түрін ғана алып көріңіз, егер бірінші ойыншығы болатын болса деп. Және құлақ асты. Ал тағы бір ойыншық сұрады, ол жерде жоқ, оны аламын деп. Қоймай өзі таңдаған ойыншық талып. Бірақ екеуде бір кісі болды. То есть родители, мне кажется, обращают внимание, главное, чтобы было красиво там, да, вот как-то ярко, красочно, но не придают в большинстве случаев значения, что это, чтобы это было как-то полезно и интересно для ребенка. А сейчас, я думаю, что на сегодняшний день есть, вот мы видим, да, столько всего для разных возрастов именно детей, чтобы поэтапно развивать, вот, пожалуйста, вот наш гость сегодня предоставил и показал нам, что есть игрушки для каждого соответствующего возраста для ребенка, что очень-очень удобно вот, в современное время, я думаю. Я думаю, эта информация будет полезна для наших телезрителей, для мамочек, которые вот с малышами сидят дома и думаю, что посмотрят и убедятся. Я сегодня хочу задать вам один вопрос. Я жалпы, жеке кәсіпкер деп таныстырып жатырмыз. Дүкеніңіз бен өзіңіз ғана айналысасыз ба, әлде белгілі бір команда бар ма? Әзірге уақытта тек өзім ғана айналысып жүрмін. Бірақ болашақта ой бар. Иә, болашақта үлкейетін жоспарымыз бар. Енді өзіңізді маман деп таныстырып жатырмыз ғой, яғни мектепке дейінгі білім беру, оқыту және тәрбиелеу маман деп. Өзіңіз бір шеберлік сабақтарын өткізу ойда жоқ па? Басқа да бір мамандарды дайындап шығу деген сияқты болашақта? Жоқ, әзірге ондай жоспарда жоқ. Қазіргі жоспарымызда тек қана онлайн дүкеннен офлайн дүкен ашу. Әзіргі жоспарымыз осы. В этом направлении. Яғни қаламыздан белгілі бір нүктені ашып, осы дүкенді ары қарай дамыту дейсіз. Я думаю, что и немаловажным является то, что вы сами вы обучались в этой профессии, у вас это профессия, да, и вы знаете, с чем имеете дело, то есть вы не просто как бизнесмен, но вы еще и как профессионал в этом деле. Я думаю, что вот это вот немаловажно, вот эта информация для ваших покупателей, для ваших клиентов, это будет очень хорошо. Ясен Мүлханым, біздің студиямызға келіп, қонақ болған үшін алғыс айтамыз. Негізі өте керемет ақпарат жеткіздіңіз деп ойлаймыз біздің телекөрмендерге. Енді біздің телекөрмендерге Абай облысының тұрғындарына, Семей өңірінің тұрғындарына бір таңғы тілегіңіз болса.
Мархабат. Барша тыңдап отырған көрермендерге балаларыңызды ерте жастан бастап қолға алып, олардың дамуына көңіл аударғандарыңызды тілеймін.